Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты факторлерге ие боласыздар. Енді, достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Сәлеметсіздер ме, армысыздар, құрметті достар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге денсаулық сағат бағдарламасы. Денсаулық қалай сақтау керек тақырыбымен жалғастырамыз. Соңғы ғылыми деректер адам денесінің құрамына кіретін химиялық элементтер мен заттардың бұл туралы бұрын ойлаған қарағанда үлкен құндылық болып табылатынын куәландырды. Егер біз өз денеміздің бірегейлігін түсінсе, онда оған басқаша қарауға болар еді. Бұл кітап жаңағындай анықтамалар сіздерді әр адамның өмірі мен денсаулығы тәуелді, оның маңызды принциптермен немесе заңдармен таныстырады. Бұл қағидаттар біздің өміріміздің физикалық ақыл ой, әлеуметтік және рухани салаларын қозғайды. Белгілі болғандай, ағзаның аздаған ауру осы салалардың әрқайсыз әсер етеді. Сондықтан өз денсаулығымызға дұрыс қамқорлық жасау үшін денсаулықты қалай сақтау керек тақырыбының аяқ жақтарында он маңызды қағидаттарын және олардың өзара іс-қимылын зерттеулеріміз қажет. Себеп пен салдар. Біздің дәуірімізде заңдар мен ережелерді талқылау ерекше танымалдыққа ие емес. Өйткені заңдар оны қорғаудан гөрі еркіндікті шектейтін сияқты. Бірақ әр ойынның ережелері болу керек. Әлпесе ойын болмас еді. Өмір деп аталатын үлкен ойында табысқа жету үшін белгілі бір ережелерді сақтауға жет. Біз мүмкіндігінше дене, ақыл ой, әлеуметтік және рухани дамудың жоғарғы деңгейіне қол жеткізу үшін қажет. Тым жиі біз әңгіме болып отырған ережелері ерекше құндылыққа ие емес, олардың мағынасыз және орындалмайтын деп ойлаймыз. Кейде біз ережелерді бұзу нәтижелерін көру және бар заңдардан тыс өмір сүре алатынымыздың тексеру үшін бұзамыз. Бірақ трагедия ережелерді бұзып, біз өзімізді бұзамыз және жиі оны тым кеш түсінеміз. Себептер мен тергеу заңы өмір мен денсаулықтың барлық заңдарының негізінде жатқан маңызды принцип болып табылады. Бұзғаны үшін бұл заңның біз жарандай құтылып, өзіміздің рухани және жеке бұзылыстарынан құтыламыз. Енді медальдің артқы жағын қарайық. Салауатты өмір салты ережелерін дұрыс сақтау жомарттықпен марапатталады. Сіз өз алдында қойылған мақсаттарға қол жеткізуге және өмірде табысқа жетуді қалайсыз ба? Сіз тан сайын бейбітшілік пен бақыт сезіммен ояғыңыз келе ме? Бұл мүмкін, егер сіз себептері және тергеу сізге қарсы емес, сізге жұмыс істеуге мүмкіндік. Заңның анықтамасы. Адам не жейді? Табиғаттың, Құдайдың заңдарында әрбір салдарды оның себебі бар. Астық себуге байланысты. Әрбір тұқым белгілі бір түрдегі өнім әкеледі. Сол адам өмірінде де болады. Біз барлығымызға жанашырлық, сезімдік және махаббат тұқымдарын себуіміз керек. Өйткені біз егілген нәрсені ұмытпаймыз. Өзімшілдік пен өзімшілдіктің танытатын өз әлсіздіктеріне ие болған кез келген тиісті жемістерді жейді. Егілген астық қайтадан себілетін егін әкелді және осылайша өнім көбейді. Сол сияқты адамдар арасындағы қарым-қатынаста да болады. Кез келген әрекет немесе сөз жеміс әкелетін тұқым. Кез келген мейірімділіктің мойынсұндық немесе сөзін өзі ұстанудың көрінісі басқа адамдарда міндетті түрде таралып,
олар арқылы оларды қоршайтын адамдарға беріледі. Ашу ұза, жарандай, бұл тұқым тұнайдын ашы түбекелі. Олардың көбі женіске ұшырайды. Ал бұл көпшілік айналасындағыларға әсер еткеннен кейін солғандардың саны қаншалықты көбейді. Сондықтан жақсы және зұлымдық тұқымдарды егу уақыты соңына дейін жалғасады. Біздің бақытымызды біздің қолымызда ақыл-ой қабілеттері, дене күш және ұзақ өмір салдары сақтауға байланысты. Басқаша болуы да мүмкін емес. Табиғаттың жаратушысы адам бұзылған табиғат заңдарының салдарынан қорғауға араласпайды. Сондықтан әрбір адам өз бақытының ұстасы. Біздің жетістігіміз сондай-ақ қоғамдағы жағдайымыз біз таңдаған жолға үлкен дәрежеде байланысты. Әрбір күнә жазылатын болады. Құдай біздің денеміздің әрбір жасушасын басқару үшін заңдары құрды. Жаратқан ие бізге ұсынатын заңдар еңсерілетінбейтін және әрбір жасалған күнә үшін ерте ме кеш пе жазаға тартылады. Себептер мен тергеу заңның қазіргі уақыт үшін ғана емес, болашақ үшін де маңызды. Көптеген аурулардың себептерін анықтау оңай емес. Ал біз бейқамсыз тіпті ауырып қаламыз. Біздің денсаулығымыз қандай зиян әкелетінін түсінбей, өзіміздің өмірлік ресурстарымызды ақылсыз жұмсауды жалғастырамыз. Көзіміз ашылып, тым кеш келеді көз ашуы. Заң себептері мен салдары бізге бақыт пен игілікке кепілдік береді. Егер біздің оның қалай әрекет ететінін түсінеміз және оның өз өмірімізді дұрыс қолданамыз. Үш жүзінде себептер мен тірегеу заңы қалай әрекет етеді. Оны өмірдің физикалық, ақыл-ой, қоғамдық және рухани аспектілеріне қалай қолданатын қадағалайық. Біздің тыңдаушыларымыз бұл заң оның жеке өмірінде жанағындай пайдаланылу мүмкін қалай ойласақ та жақсы болады. Заң деген және дененің физикалық жағдайы. Денсаулық заңдарын бұзу біздің ағзамызға әсер етеді. Құдай енді тәңіреміз өз заңдарын бұзудың аулақ болу үшін ағзамызды өзгертпеді және өзгертуді жоспарламайды. Бірақ көпшілігі өз еркімен ашылатын жарықты қабылдаудан бас тартады. Өз тілегімен тәбеттің аямай олар өмір мен денсаулық заңдарын бұзады. Осы орайда діни жаңағы экстремизм мен терроризмге қарсы іс-қимыл жөнінде 2013 пен 2017 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы іске асыру мақсатында діни экстремизм мен терроризмге қарсы іс-қимылын жөніндегі 2013 пен 2017 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаны іске асыру жөніндегі іс-шаралар жоспары бекітілді. Мінекей осымен бағдарламамыз аяғына келді. Келесі жолда жалғасын жалғастырып береміз. Құрметті достар, келесі жолға дейін сау болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сіз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осымен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Барлықтарыңызға шын жүректен сөйлесек рубрикасына қош келдіңіздер деп айтпақшымыз. Шын жүректен сөйлесек бағдарламасы әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында шын жүректен сөйлесек деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік. Thank you.
алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Армысыздар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, біздің бағдарламамызға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге сіздер назарларыңызға шын жүректен бағдарламасы, шын жүрекпен сөйлесейік бағдарламасында қазіргі уақытта назарларыңызға 25 керемет неке жайлы оқиғаларды бастаған едік. Өткен жолы естеріңізде болса, біз Джон жайлы оқиғаны әлі айтып келатырмыз. Джон өткенде кеме су тасқынға, дауылға жанағы соққан еді. Сол кезде ол қиналып, күшің бәрі кете бастаған кезде, шаршаған кезде Құдайдан жалбарынып күш қуат сұрады. Соны жалғастыра кетсек, сол оқиғаны мен қорқынышпен және қарғыспен айыптаудан аса күтемін. Ол Иса Мәсіх өзінің күнәлері үшін өлгенін еске түсірді. Иса өзгелердің күнәлері үшін өлді. Енді Джон азаптаған жалғыз мәселе бұл басқалардың қатарына кіру үшін тым алыс емес пе? Бұл 12 сағат жаңдай штурвалының алдында Джон үшін шешуші сағаттар болды. Кейінірек ол бұлай деп жазды. 21 мамыр әрдайым есте сақтау керек күн. Мен бұл күнді 1748 жылдан бастап атап өтемін. Сол кезде ол 23 жасқа толмады. Кеме Англияға қатты теңіз арқылы өтіп кеткенше Джон жаңа өсиетті оқи бастады. Қолына кітапты алып, жүрегін аша бастады. Оның әсіресе жаңағы адасқан ұлының тарихы. Ешкімде ешқашан бұл қалай жаңағы нақыл сөздерді маған қарағанда жақсы бейнелеп болған емес дейді. Джон қайтып келгенде қуаныш пен қуанышты сезінді. Ол ішкі күресті бастан кешірді. Құдайдың оған деген мейірімін түсінуге және көруге тырысты. Бірақ ол Құдай оны шақырды деп күмән жоқ. Мен жаратқан ие маған мейірімді білдіруді шешкен себебін көрмеймін. Ол үшін мүмкін емес ештеңе жоқ деп тағы бір керемет мысалды көрсеткісі келді. Бағыттан түсіп іс жүзінде басқарудан айырылған кеме ақыры солтүстік Ирландияда болды. Жағаға шығып Джон бірден Полиға жазғысы келді. Бірақ күлімсіреді. Африкадағы оның өмірі осындай дәрежеде азғантай болды. Ол көп жыл армандаған қызға лайықты бола алады ма деп ойлап қалды бір уақытта. Алдымен ол әкесіне хат жазды. Оған жазып кешірім сұрады әкесіне. Жауап тез келді. Капитан Ньютон Джон тірі қалғаннан және ол ақырында ойланғанын қуантты. Содан кейін Джон хат жазды. Полиға емес, және оның тәтесі бұрынғы әрқашан делдал олардың құпиясы қатты. Хатта ол өзінің сүйікті қызымен кездесу мүмкін бе деп сұрақ қойып отыр. Кеме жөндеу аяқталғаннан кейін Джон әкесінен екінші хат алды. Хатсон Бейге Форт Йорк губернаторы тағайындалған капитан Ньютон жақында Лондоннан жаңа лауазымға кірісу үшін кетуі керек еді. 3 жылдан кейін көмексінде шешті. Сондықтан ол өзінің ұлы мен қызы арасындағы мүмкін одан туралы сөйлесу үшін кетлеттерге барды. Ол Джонды қуантуға асықты. Бұл олардың тарапынан қарсылық жоқ. Әрине Джон бұл туралы білуге қуанышты болды. Өйткені соңғы рет ол жаңағы көрген отбасымен кетлетті. Оған тыйым тіпті хат жазу болды. Бұл шын мәнінде жақсы жаңалық болды. Дегенмен Джон өзінің өмір баянында былай деп жазды. Сонда мен бір ғана адамның келісімін алу қолғанын түсіндім. Қатысты осы келісіммен тағайындалды осындай сенімсіздік сияқты. Бірінші күні ал оны көрдім дейді. Ол күтпеген жаңалықтар серуендегенде Полиді бірақ жауап жоқ. Егер Поли өзі қарсы болса ата-аналардың келісімі аз. Тәтенің үнсіздігін ол Полли тарапынан оған деген қызығушылықтың болмауы ретінде ғана түсіндіру алды. Ол өз ойларын мүмкіндігінше алаңдатуға тырысты.
Джон тәтешке былай деп жазды. Мен еш қашан менің жаныма назар аудармаймын. Мен бар күш-жігерімді жұмсаймын. Сізде де оны да мазаламау үшін кенірек ол былай деп жазды. Мен алшақтық бұл бұз үшінде жақсы жол. Бірақ көп ұзамай ол жауап алды. Кэтлет отбасы біраз уақыт Лондонда болады. Ал Поли оны өзі қаласа, көруге қуанышты болады. Джон кемесі өзінің туған порт Ливерпульге шықты. Сондықтан Джон шақыруды қабылдамай қабылдады. Лондонда кездесу көптеген жолдармен керемет болды. Поли оған көрінбейтін 4 жылда өзгерген жоқ. Жанандай Полық жазғандай ол бірдей өзін таң қарларлық мейірімді және теңдестірілген жас әйел. Ол жүрегін меңгергендіктей еркін болды. Сырттай Джонда өте аз өзгерді. Ол барлық сол жанандай қызарып жоғалтты жанағы. Қызарған жоғалтып сөйлейтін сөзін жоғалтып кезінде оған бұрынғыдай сөйле алмай қапты. Әрине ол Африкада көп нәрсені көрді. Ол өте ауыр ауырсуды бастан кешірді. Аштықты және азғындықтарды алды. Онда өлім қарапайым болды. Ал өмір өте арзан болып қаты кездік. Ан және зорлық зомбылық күнделікті болған екен. Және ол өз-өзіне қол жұмсау туралы ой мен үмітсіздіктен Иса Мәсіх арқылы Құдайдан қайта жандануға өтті. Бірақ Поли кезінде ол жоғалтты. Джон ғана емес, үнсіздік болғанын. Бірақ қарамастан үнсіздікке оның барлық жанағындай серуендеу жанағы қызықтары өте жапсып жана қалынды. Іш пысқанға келді. Ол тіпті былай деді. Поли әрқашан көңілді және жандаған, ал сен соншалықты өзіңді дұрыс емес ұстап және мұнайып қалған екенсің дейді. Бұл оқиға енді Поли мен Джонның кездесуі аяқталмады. Оның жалғасын келесі жолы жалғастырып берейік. Мағынасын түсінуге де тырысамыз. Сіздермен келесі жолға дейін қоштасамыз. Сау болыңыздар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Сол сәтте ол өзінің екі дөңгелекті арбамен келе жатқанында қансорғыштардың түнерген түріне де байқамады. Тіпті өлім туралы ойламады да. Оның бар ойы көкке бағытталған болатын. Дозақ пен ажалдың кілті қолында тұрған шексіз
Алла адал қызметшісімен бірге болды. Аспанның нұры оның жүзінен көрініп тұрды. Беркен өзінің шығу тегіне сай күрен түсті. Атлас, қамзол, барқыт жабу және алтын түсті шалбар киіп шықты. Оның патшалардың патшасының бүкіл ғалымның есінің алдында өзінің адалдағын дәлелдейтін уақытты жеткен болатын. Көңілі жайбарақат, жүзінен қуаныш нышаны байқалды. Мына өлім жазасын алға адамға ұқсамайды. Керісінше ғибадатхана қасиетті ой ойлап отырған жан секілді деп топта тұрғандар. Отыққа тастар алдында Беркен халыққа бір-екі ауыз сөз айтқысы келіп еді. Манақтар әдейлеп шу көтеріп, сазбардар қарауларын сыртынан түк естіртпей қойды. Осылайша 1529 жылы мәдениетті қала деп есептелетін Париждің жоғарғы діней билігі 1793 жылғы француздардың қара тобырына осындай масқара үлгі қалдырды. Беркен қайтыс болды. Францияда реформацияны жөн көрсетіндердің барлығын болған оқиға қатты қайғырды. Бірақ оның өлімі зая кеткен жоқ. Беркеннің ерлігін бағалаған жандар көп болды. Бізде шындық үшін ажалмен бетпе-бет кездесуге дайынбыз, деді ақиқаттың қарлығаштары. Мо қаласында қуғын сүргін кезінде реформация ілімінің оқытушыларынан ақиқатты уағыздауға тыйым салынды. Сол себепті олар басқа жақтарға кетуге мәжбүр болды. Лефевр Германияға кетті. Форель Францияның шығыс жағындағы өзінің туған қаласына оралды. Біраз уақыттан соң Мо қаласында болған оқиға жайлы сыбыс мұнда да жетті. Осылайша ақиқат өзінің ізбасарларын тапты. Десе де билік басында тұрғандар Фарельге халыққа тәлім беруге тыйым салып, көп ұзатпай оны туған жерінен қауып жіберді. Келі кітапты ашық уағыздауға мүмкіндік болмағандықтан, оған жасырын түрде еңбектенуге тура келді. Ол ауылдың ауылға, үйден үйге жүріп, отырып, келі кітап бойынша халыққа білім берді. Кей кездері ол бас паналайтын, жер таппағанда, тоғайларда, үңгірлерде жатып жүрді. Осылайша Құдай оны үлкен сынаққа дайындады. Айқыш, қуғын сүргін, әзәзілдің қырсық істері. Осының барлығы күшімді жасатып жіберген секілді дегенмен Құдай енің мені ешқашан қалдырмайтына өз басым қатты сенемін, деді ол. Фарель басына түскен қасіретті аланың күшімен жене білді. Елшілердің кездеріндегіндей қуғын сүрген еңбек алында оларға бұрын Құдайда зор табыстар әкелді. Парижден және Мо қаласынан қуылып, босып кеткен реформаторлар Францияның түпкір түпірін арылып Құдай сөзін сол жерлерге жеткізуге айналысты. Осылайша ақиқат жерлерге тарай берді. Құдай ізгі хабардың уағыздаушылары көп болу үшін соған жағдай жасады. Париждің оқу орындарының бірінде дәріс алып жүрген жас жігіт өзінің жан тазалығымен, дінге деген құштарлығымен, біліммен көзге түсті. Біраз уақыттан соң ол колледждің мақтанышына айналды. Білімі мен дарындарына сай Жан Кальвин Рим шіркеуінің сыйлы қызметкерлерінің бірі болуға тиісті еді. Бірақ Құдайдың жоспары бойынша ақиқат схоластика мен ырымшылдықтың қалын қабырғасын жарып өтіп жас жігіттің санасына енді. Кальвиннің ойынша реформаторлар өздерінің іс-әрекеттерін сай тиісті жазаларын алып тасқанды болды. Оның реформациясы қош көретін бөле ағасы Парижде тұрды. Олар жиі кездесіп, барлық мәшықшілерді қобасықтан сұрақтар бойынша әңгімелесті. Протестант Оливетаның ойынша дүниеде екі діни бағыт бар. Оның бірін адамдар өздері ойлап тапқан, бұл адамдардың айтуынша ақтаулды жақсы істермен немесе неше түрлі ырым-жырымдардың орындау арқылы сатып алуға болады. Ал екінші бағытта ұстанатын адамдар киелі кітапты жазу бойынша өмір сүруге тырысты. Себебі оның
ұстанған көзқарасы мүлдем басқаша еді. Уақыт өткен сайын жас жігіттің көкейіне неше түрлі ойлар келетін болды. Жалғыз қалған сәттерінде ол бөлесінің айтатын сөздеріне жиі есіне алатын. Өйткені шіркеудің барлық дәстүрлерімен мұқият орындағанымен оның жаны ешбір жаным ашпады. Құдаймен келісудің, онымен бірігудің жолы қайда деген сұрақтар оның жанын жай таптырмады. Осылайша жан таласып жүрген күндердің бірінде Кальвин бір еретикті ертіп жатқан алаңға тап болды. Бейшараның бет жүзіне көңіл аударған студент оның өжеттілігіне, иманның беріктігіне қарай қалды. Реформаторлардың киелі кітапты зерттеп, оны уағыздайтын жақсы білетінің Кельвин Құдай сөзін қолға алды. Осы кітап арқылы ол Мәсіх Иса мен оның адамзат үшін жасаған ерлігімен танысты. О Құдайым, Иса сенің қаһарының бетін қайталады. Оның қаны менің жамандығымды шайып тастады. Менің кәмімді, кінәмді айқышқа шегелеп, өзімді ақтап, ажалдан аршылап қалды. Біз өзіміздің ақымақтығымызды тұнғиығына түсіп, тұншығып жатқан екенбіз. Ал сен менің қолыма сөнбес шырақты ұсталатын деп тағзым етті Тәңірге. Жаратқанның сөзін қолына шарық етіп ұстаған жалынды жас енді өзінің бұрынғы өміріне жеркенішпен қарады. Кальвин діни дәреже алуға дайындалып жатты. 12 жасқа толған кезінде ол католик шіркеуіне кіші кірім қызметші ретінде алынды. Әдейлеп сыйланып, дін қызметкерлері міндетті аттармағанымен өзіне тиісті жалбақсы болды. Дін қызметкерлер бола алмайтынын сөзге ол құқық зерттеумен айналысты. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазығына бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап іске асыра беріңіздер де жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздерменің ұзаққа қоштаспай келесі кездескенімізше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.